Футболдан Қазақстан премьер-лигасының 4-ші тура аясында жергілікті Қызылжар футбол клубы кезекті кездесуін өткізді. Бұл жолы жергілікті аяқ допшылар алағашқы 3 турда жеңілістің дәмін татпаған Ақтөбе футбол клубымен шеберлік байқасты. Қос ұжымда ойынның алғашқы минуттарынан бастап шырақ қимылдап гол соғатын мүмкіндіктер іздеді. Нәтижесінде ойынның есебі 35-ші минутта ашылды. Қызылжар футбол клубының шабуылшысы Лука Имнадзе мергендік танытты. Ал матчтың 56-ші минутында қызылжарлықтар есепті еселеді. Қызылжар ойыншысы Пернамбуконың алыстан бағыттаған соққысы дәл шықты. Ойынның 70-ші минутында ақтөбеліктер есеп айырмасын қысқартты. Қызылжар футбол клубының бұрынғы ойыншысы Әлібек Қасым пенальтиден мүлт кетпеді. Ал ойынның нүктесі Қызылжар футбол клубының жартылай қорғаушысы Юрий Бушман қойды. 90-ші минутта қарсыластың қақпасына белгіленген 11 метрлік айып добын сәтті орындап шықты. Осылайша бірде-бір ойында жеңіліп көрмеген Әли Әлиевтің шәкірттері турнирлік кестеде бірінші орынға шықты. Айта кетей, Қызылжар футбол клубы Қазақстан премьер-лигасының кезекті ойынын 8 сәуір күні жергілікті жастар стадионында Атырау футбол клубына қарсы өткізетін болады.